Оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданының мәдениет жалпы орта мектебінде ұстаздар мен ата-аналар дүрлікті. Айтуларынша жаңадан келген директор Динар Атабаева жас ұстазды мектептен қарумен қорқытып қуған. Нұрмұрат Шәдиев ауыл мектебіне биылғы оқу жылында келген. Айтуынша қызметіне жаңа тағайындалған директор оны шақыртып, өз еркімен жұмыстан кетуін талап еткен. Ал басшының нұсқауына мойынсұнбаған ұстазға басқаша қысым жасалған көрінеді. Сөзінше, директор қызмет кеңсесіне шақыртып, сыртынан кілттеп, іште қалған бейтаныс жігіттер оған қару кезенген. Оң жағымдағы адам пистолет алып маған. Екеу жазасын, болмаса өлтіріп тастаймыз деді маған. Амал жоқтан жазым мен. Мектеп директорының қызмет кеңсесінен шыққан информатика пәнінің мұғалімі Нұрмұрат Шәдиевті сол күні көрген ұстаздардың айтуына қарағанда қолы қалтыраған соншалық кітабын сөмкесіне сала алмаған. Ал мектепке кірген бөтен екі жігітті көргендер де бар екен. Олар бетін бүркемелеп жүргенге ұқсайды. Ал оқу ордасындағы бейнетаспа жазулары белгісіз себептермен жоғалып кеткен. Да он весь трясся. Он аж зеленый весь сидел, он весь дрожал. Многие родители нашего аула боятся детей отпускать в школу. Боятся детей отпускать. Алайда бұл дерекке қатысты мектеп директорының өз айтары бар. Алдымен жазылған арыз бойынша полиция қылмыстық іс қозғаудан бас тартыпты. Ал информатика пәні мұғалімі өз тегін қате жазатын маман болғандықтан жұмыстан шығыңыз дегенім рас. Ал қару кезенді дегені ақиқатқа жатпайды дейді басшы. Жеке іс парағына қосуға өмірбаян жазып бере салшы деп едім. Ол бала жазып бере алмады өмірбаян. Өмірбаян жазып бере алмады. Тек қана аты жөнін жазды. Онда да осы қатемен жазды. Өзінің аты жөнін. Шағымданушы ұстаздар мен ата-аналардан бөлек пікір білдіргендер де табылды. Тұсқайта келген кейбірі тіпті мектеп директорын жақтап та сөз сөйледі. Алайда олардың пікірін ауыл тұрғындарының басым көпшілігі қолдамайтынын жеткізді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдазимов, Информбюро 31 арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.